Немқұрайлылық қайғылы жағдайға келуі мүмкін. Ақпанның екінші жұлдызына қараған түні жұмысшы кетіндегі үйлердің біріне өрт сөндірушілер шақыртылған. Сөйтсе, отын көмір сақталып отырған нысан отқа оранды. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Құтқарушылар ұсынған дерекке сүйенсек, қызыл жалын шаруашылық мақсаттағы нысанның іргесіне төгілген ыстық күлден бас көтерген. Толығырақ келесі бейне материалда. Өрт оқиғасы Караван көшесіндегі үйлердің бірінде болды. Қызыл жалынды алғашқылардың бірі болып Галина 5 фатер байқап қалыпты. Түн ішінде үй тоқтаусыз үргесін терезеден қарадым. Сонда көршімнің сарайы лаулап жанып жатқанын көрдім дейді. Бірден үй иелерін оятуға барған екен. Тілсіз жау дереу ауыздықталып сөндірілген. Рейд барысында қалалық төтенше жағдайлар басқармасының маманы мен еріктілер зейнеткердің баспанасына бас сұғып, пештің жай-күйімен танысты. Пештің алдында қаңылтыры жоқ екен. Что касается данной печи, наличие притопочного листа определенных размеров, он продается в любом магазине. Ақыл кеңестен бөлек төтенше жағдайлар басқармасының маманы Даниэль Саркисян жаднамада ұсынды. Онда қауіпсіздік ережелері бүге шүгесіне дейін жазылған. Затопила печку. Негізгі ережелерді білем. Пеш шаққасын ешқайда бармай үнемі қарап отырамын. Отынды пештен алыстау жерде кептіремін. Ол үшін арнайы жәшік дайындап қойғам. Жер үйде тұрған соң мұқият болу қажет. Рейд барысында арнайы топ тілсі жау бас көтерген баспанаға да барды. Алайда үй иелерімен тілдесу мүмкін болмады. Есесіне тұрғын жайдың іргесіне төгілген күлді көрдік. Бұл өте қауіпті дейді маман. Айта кетерлігі соңғы уақытта Петропавлда қабырғаға бойлай тасталған ыстық күлден туындаған өрт оқиғалары жиілеген. С начала года, с января 2022 года. Жыл басынан Петропавлда мұндай 5 оқиға орын алды. Соңғы үшеуі өткен аптада тіркелді. Жер үйде тұратын азаматтардан күлді үйден және шаруашылық мақсаттағы нысаннан алыстау жерге төгуді сұраймыз. Сондай оның толық сөнгеніне көз жеткізу керек. Жалпы жыл басынан бері Петропавлда 12 өрт оқиғасы болған. Байболат Бектемірұлы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.